ежелгі қала Тараз талайды таңғалдырғаны анық. Не дегенмен көптеген адамдар Таразды зерттелерлік аса ерекшелігі жоқ кішкене ғана көлемді қала деп есептейді. Бірақ не дегенмен Тараз ерекше қала. Тараздың 2000 жылдық тарихы бар, және осы Тараз арқылы Ұлы Жібек жолы өткен, және де көптеген сауда керуендері тоқтаған. Таразда көптеген киелі де қасиетті кесенелер бар. Айта кететін болсақ, Айша бибі кесенесі, Қарахан баба кесенесі, және де Тектұрмас. 2017 жылы осы Таразда Қазақ хандығының 550 жылдығы тойланған болатын. Осы жайттарға байланысты неге Таразды ерекше қала демеске? Әрине, Тараз өте ерекше қала. Өзінің тарихымен, табиғатымен, мәдениетімен ерекшеленеді. Мен өзімнің Тараз қаламды, өзім туған өлкемді қатты жақсы көремін. Бұл менің туған өлкем, ата-анамның өлкесі. Сол үшін бұл жер маған өте ыстық. Ер данам, қазаққа мақтан өнерге бай бел қалам. Сенен өткен кең пейіл жұрт бар ма? Қонағына құшақ ашып төр қалам. Ұлының әні сеңгір көкте самғаған, қыздары бұлбұл бағынан құс арбаған. Әулиатаның киелі мекені, ұрпағының болашағын қамдаған. Таразым сенсің нар қалам. Той-думан күнде бос күн жоқ мүлде, бейбіт шақ түнде жүр ойнап күлді. Мызғыма сірге оранып гүлге, алуан түсті боянар түрге. Жұртың қосқан тілегіне, білімі тең білегіне, қамқорлығын қайырымын ұялатқан жүрегіне. Тек алға басқан тірлігі, үйісқан ауыз бірлігі, ұлдарының жоқ құлдығы, қыздарының жоқ күндігі. Ғажабын елім, ажарым менің, қасиет тұлға Таразым менің. Береке бағым, кең өлке барым, салтанат залы түнде құрбаным. Жандай батыр бар құл үйдің, шырағы болған тұрмысы әлсіз әр үйдің. Жуалы мен алаштың мәр толы, сенсің бүкіл дүние жүзі танитын. Бәйдібек бабам ерлігі қандай дері жоқ, Таразым менің ешбір елден кемі жоқ. Мінекей осы дүлдүлдер мекені, өткен күннің қайт оралтар емі жоқ. Әлемде ешбір теңі жоқ. Ажары дара, қазағы дана, бауырмал қала Таразым ғана. Діні жоқ бөтен, сүйкімді мекен, тілегі қабыл, дін жолы бекен. Той-думан күнде бос күн жоқ мүлде, бейбіт шақ түнде жүр ойнап күлді. Мызғыма сірге оранып гүлге, алуан түсті боянар түрге, алуан түсті боянар түрге.